Сәлем, мен есімім Даулет, бұл еркін қазақ. Және де бос уақытта мен саяхаттауды жақсы көремін. Өзінің саяхаттарында мен осындай еркін, жабайы саяхат қазақтар арасында өте нашар дамығанын көрдім. Және де сол саяхат түрін дамытуға өз үлесімді қосқым келеді. Менің арсеналымда 2019 жылдың мамыр айында Өзбекстанға саяхат болды. Ешқандай турсыз өзім жалғыз бір апта бойы Өзбекстанды араладым. Әрине ең алдымен Өзбекстан астанасы Ташкенттен бастадым. Кейін Самарқандқа барып кесене мен мешіттерді араладым. Самарқандтан соң Әмір Темірдің туған қаласы Шахрисабзға бардым. Одан кейін көк күмбездермен әйгілі Бұхараға да жеттім. Сонымен қатар Өзбекстаннан қайтқан кездерде Шымған тауларына мініп, Шарбақ су қоймасына бір шомылып түстім. Осы Өзбекстанмен бір апта бойы танысуым осылай өтті. Сол 2019 жылы жүрісті суытпайын деп, мен Қырғызстанға автостоппен саяхатқа аттандым. Қордайдағы шекарадан өткен соң әрине ең алдымен біз Бишкекке келдік. Содан соң бізді тауға қарай тартты. Ең алдымен Астанаға жақын Ала Арша шатқалына бардық. Ақсай сарқырамасының мұздай суына шомылдық. Содан соң Ыстық көлдің оңтүстік жағалауымен жол жүрдік. Жолда Бурана мұнарасын, Барскон, Жетіөгіз шатқалдарын, Көңіршек және ертегі каньондарына бір тамсанып алдық. Қырғызстанның әдемі табиғатына бір апта бойы сүйсініп, біз отанымызға қайттық. Автостоптан алған әсерді жоғалтпай орнықтыру үшін және де Қазақстанның керемет табиғатын көру үшін біз Батыс Қазақстанға қарай бет алдық. Батыстың шөлді жермен жүріп, біз Көгілдір теңіздің жартасты жағалауында тұрған Ақтау қаласына да жеттік. Каспийдің таза мөлдір суына әбден шомылып, батыстың мәдениеті мен халқымен танысып, ежелгі мұхит түбінде тұщы судың табиғи көзі жоқ жерде маңғыстаулықтар қалай өмір сүруіне көз жеткіздік. 2020 жыл карантинмен өтті, онда ешқайда шыққан жоқпыз. Ал 21 жылды біз қысқы Бурабайға саяхаттан бастадық. Көктем келісімен Зерендідегі үлгілі сарқырамасына бардық. Мамыр айының басында біз Павлодар облысының Маржаны Баянауылмен таныстық. Содан соң Алматыға барып, Шымбұлақ және Көктөбеге міндік. Қара каньон, Көлсаймен таныстық. Атақты Қайындыға да барып келдік. Әрине бұл сапарда біз Шарын каньонын тастап кете алмадық. Жаздың ортасында біздің копилкамызға Балқаш та қосылды. Көлдің жағасында біз 4-5 күн бойы палаткада демалдық. Балқаштан кейін Қазақстанның тағы бір Швейцариясы Қарқаралыға да бардық. Сонымен қатар біздің копилкамызда Ақмола облысындағы Жөкей және Қатаркөл көлдері, Ақкөлдің маңайындағы Урочище Акуншық деген жерге де барып келдік. Әрине соңғы кезде өте танымал болған Қызғылт көлді де шетімен өте алмадық. Және де 21 жылы біз 3 рет Сілеті каньондарына барып демалдық. 21 жылдың жазын біз Шалқар көліне саяхатпен аяқтадық. Қазан айында күзгі Бурабайды көріп келдік. Ал осы 22 жылды біз қысқы Бурабайға саяхаттан бастадық. Ал достар, осы видеомен мен сізге айтайын дегенім, саяхаттандар. Дәл қазір саяхаттандар. Сізге деген ыңғайлы сәт ешқашанда келмейді.
Сіз 20 жасыңызда аңсап жүрген армандарыңызды 40-та армандамайсыз, оны қаламайсыз. Бүгін, дәл бүгін ең ыңғайлы сәт. Уақыт өтіп барады, жастық шақ өтіп барады. Егер сіз бүгін бастамасаңыз, ертең өкінесіз. Ал енді Еркін Қазақ арнасына жазылыңыз, және де еркін болыңыз.